сайын мұратбеков жусан Иисі. Алыста қалған балалық шағым ойымнан жарғақ сары тоны қаудырлаған тобығы тайған сол аяғын сүйрете жүгіретін Шілбеген ақсақ қара бала бір кетпейді көзімді сәл жұмсамақ шуылдаған балалардың ең соңында сол аяғын жер сыпырғандай көрленең сүйретіп ес қалмай далбақтап жүгіріп келе жатқан яндыөргендей болам. сондайда оның алқына шыққан әлсіз жіңішке дауспен, «Эй, тоқтаңдаршы мен сендерге бүгін кешегіден де қызық ертегі айтам» деген жалынышты үнін етимн әуелде біз балалар оның ертегі айтатынын білгенміз жоқ ол әжесі екеуі біздің ауылға 42 ші жылдың жазында көшіп келген Бал дегеннен тек біз ауылы қоңыр сиыры бар еді Аяның әкесі майданға аттанып туған анасы содан екі ай бұрын қайтыс болыпты біздің ауылда әжесінің жамағайын төркіндері бар екен соларды сағалап келсе керек біз балалар көшіді егіге жарылып қағазға топырақ орап бұрқылдата лақтырып атысып ойнап жүргенбіз Ар өтіп бер өткен кемпір шал қиылғырлар ай соғыс аздай бұл атсы ойнайды дегенді қайдан шығарды осылар, басқа ойын аз деп ұрсып ұрсып қуып тастайды бірақ олар кетісімен қайта жиналамыз қайта атсамыз желсіз тымырсық күнде бұрқылдаған май топырақ тұманша қалқып шаңытып тұр алады Жуғарыда арада сейіле қоймайды соның арасында тұншыға жүріп көзіміз ғана жылтырап бір бірімізге оралап ұмтыламыз ойынның осындай бір қызу шағында біздің атаман садық кілт тоқтай ғап, Эй, ғанау, кімей? деген. бәріміз сол нұсқаған жаққа қарадық Анағында жерде шолақ жең ақ жейде тізеден жоғары қысқа қара шалбар киген кекіл шашы бар мұнтазда таза бір бала тұр екен бір ол өзінше әлдеқандай кейкип, екі қолын қалтасын сап шіреніп қойды ойынды тастай сала бәріміз бірдей топырдап жүгіріп әлгінің қасына келдік адам көрмегендей бір бірімізді кимелеп қоршалай тұра қалдық үстіміздегі киімнің кімдігі қара кімдікі ақ екенін біліп болмайды баттасқан шаң топырақ шетімізден ит талағандай алым жылым алқа салқамыз бұл кім қайдан келген деп бірімізді біріміз түртпектей береміз өзіне бастан аяқ шықшуе қарап шықтық ол да сынағандай әрқайсымызды бір бір шолып өтті біздің ұсқынсыз түрімізге көңілі толмаған сияқты шолақ танауын тыржитып қойды қоңырқай жүзі тершіп маңдайындағы бір келке етіп қиылған кегіл шашын үрлеп тұрды кекіліміз жоқ бізге оның сол қылығының өзі кереметтей сүйкімді көрініп қызға қарадық кекілін қарай өзінің шаман әліне қарамай деп қағытып өтті есікбай біз күлкіміз келмесе де оның сөзіне қошемет білдіріп сықылықтай күлдік жаңа келген бала қызараңдап теріс айналып кетті Ә, мен білдім деді садық мақтана дауысты. онан соң әлгі баланың алдын орай өтіп «Эй, бала, сендер кеше көшіп келдіңдер ғой, Қоңыр бар ой, а? деді. Иә!- келдіңде томсырайып тұрған бала оның сөзіне күлімсіреп біз бәріміз тегіс ұмытып қалмайық дегендей аян аян деп күбірлесе қайталып қойдық жүр жолдас боламыз» деді садық оның аппақ білегін қапқара қолмен ұстай алып аян оның қолына қаратты қызараңдап тұрып ақырында білегін босатты сендер жағы ыстық екен суға түспей қалай шыдайсыңдар» деді түсеміз анау арада тоспа бар жүр түсейік деп садық ауылдың жоғарғы жағындағы шұңғыр тоспаны жерге сыйғызбай мақтай жөнелді аян бізге қосылып солай қарай жүрді ауылға жаңа баланың келуі біз үшін нағыз мереке болатын әрқайсымыз оның көзіне түсіп қалуға тырысушы едік сондықтан бірімізден біріміз артық көрінбек боп әйгеп мақтанатынбыз мен судың астында алпысқа дейін санап жата деп бөз садық менің де мынандай ақ көйлегім бар үлкен сандықта жатыр апам кигізбейді деді көп үндемейтін қосым тырнаықты қосым төбескене ылғи кеп бетті тырнайтын сондықтан оны тырнауық дейтінбіз өзінен көп балалар қорқатын оған тек есікбай ғана тік келуші еді ол ей кетшр тырнауық мысық сенің үйіңде алтын барынды білеміз деп ентелеп келе жатқан қосымды көкірегінен итеріп жіберді есікбай сидаң бойлы қол аяғы қара қайыстай қатқан ұзын жүгіргенде алдына жан салмайтын өзі төбелес қор сотқар бала кейде қараптан қарап келе жатып әркімге бір ұрынатын жаман әдеті бар әлі жеткенде аяқтан шалып қап болмаса басынан тоқай алып жылатып жіберетін қазірде ол аяның алдында қыр көрсеткісі кеп тырнағының қайсей мысық деп қасымды аяғынан шалып қалды қосым жалп етіп ұшып түсті терісі ұстаған күйі көзі жасаурап қайта тұрды біраз жүргеннен кейін есікбай оның басынан түйе тоқай ала бастады жылап жіберген қасым тырнамақ боп ызақорлана ұмтылған есікбай қосымның мұрнынан қан бақырып үйіне кетті сол күні күнге қақталып кешке дейін тоспа басында ойнадық аян бұрыннан таныс адамдай етене боп кетті Ол өте ақ көңіл ақылды бала екен адамды іш тартып тұратын жайдары жүзі не десең де тез көне көтетін жұмсақ мінезі бізді бірден үйіріп әкетті ең жақсы қасиеті ешкіммен төбелесіп сөзге келмейтіндік еді бір екі кейбір шатақ құмар балалар тиісіп екөрген өзіне аян үндеместен қабағын түйіп ондайлардан сырт айналып кетіп жүрді өзінің жауап қайра алмағанына налғандай боп менің көкем жоқ апам да жоқ сондықтан төбелессем әжем ұрсады ғой деп қойды ол алыс шұлыс ойын үстінде күрескенімізде ол біразымызды жығып кетті тек есік байдан ғана жығылды алғашқы күннен бастап аямен етене жақын дос болуды әркім ақ ойлай бастаған бірақ ол ешкімге ереше ықлас білдірген жоқ бірімізден бірімізді бөліп жарған жоқ бәрімізбен де жақсы жолдас болды үш 4 күн өткен соң әбден үйренісіп алғаннан кейін ұрынларға қара таппай жүретін есікпай басқа балаларға істейтін қылығын аянға да істеді онымен кісі келіп өзінен өзі тиісе бастады аян оған жасқан шақтай қарап қойсаң шенді деп күңкілдеген сайын есікпай ыржақтап кеп қайта қайта оның басынан тоқай алып аяғынан шалып мазасын кетірді ыза болған аян ақырында төбелесеің бе деген екен есікбай оны мазақтай түсіп сенімен бе қойшы деп кеп сілекейін аянның бетіне жаға салды мұнан әрі шыдау мүмкін емес еді мен бұл көшенің ортасында төбелеспеймін жүр анау сайға ел көрмейтін жерге барып төбелесейік деді аян қойшы ей мынау дөй ғой ей деп есікбай сілекейін аянға тағы жақты жүр ал есікбай көкеңнің жұдырығын иіскегің келп тұрса ол енді аянды итермелей түсіп сайға қарай жүгірді екеуінің төбелесін көру үшін біз де ердік сайға түскен соң аян жейдесін шешіп шеткі бұтаның басына әлді де бірден есікбаймен алыса кетті есікбайдың бойы анағұрлым биік еді екеуі шарт башырт белескен кезде ол аянды белінен қапсыра қысып қай қайқайтып бойымен басты бірақ қанша күшенгенімен жығуға шамасы келмеді дереу бір қолымен аянды кекілінен шап ете қап шалқасынан гүрс жығып аяның бет аузына былшылдатып соға бастады аян тырс етіп үн шығармастан астында жатып құр қол аяғын ербеңдете береді тек бір кезде есікбай ойбай деп баж ете түсті де бір жағына қарай бұраңдап жығыла берді аян оның қолын бұрап жіберген екен енді аян күш алды ол аузы қанған болып атып тұрып есікбайды алқымынан бүре түсіп жер сүздіріп тұқырта берді Өздөр апыр топыр қылған қара топыраққа есікпайтын бет аузын бір екі рет көміп көміп жіберген ойбай болды болды деп айғай салды есікбай аян оның басынан аттап тұрып кетті Ашып тұрған есікбай тағы да тап берген аян оны белдесуге жібермей екі қолынан ұстай алды да жата беріс тастап ыңқ еткізді бірақ үстінен басып соққан жоқ қатты жығылған есікбай біразға дейін тұра алмай ыңқылдап жатты аян болса бұлаққа барып бет аузының қанын жуып ақ жейдесін киіп түк білмеген түк көрмегенде үйіне қайтты Осы төбелестен кейін ақ аянға тиіспейтін болды күзде оқу басталып жеті менен он жастың аралығындағы өңшің бір өңкей балалар бірінші ласқа бардық бізді иманжанов деген шашы аппақ қудай қолы басы тоңған адамша дірілдей қалшылдап көзі қап қызыл боп жасаурап отыратын қарт кісі бұл кісі денсаулығының нашарлауы себепті қаладан көшіп келген мұғалім екен бізге күн сайын үйінен әкелген қағазды бір бір парақтан үлестіріп беріп әріптерді үйрете бастады Айын екеуміз бір партаға отырғанбыз бірінші күннен ақ ол зеректігімен көзге түсті мұғалімнің тақтаға жазған әріптерін айна қатесіз қағазға түсіріп тез жаттап алып жүрді тіпті келе келе күнне бір екі әріптен ғана өткенімізге көңілі толмай барлық әріптерді тезірек неге үйретпейді екен шіркін ағама хат жазар едім деп күңкілдейтін әрине майдандағы әке ағамызға хат жазу бәріміздің де көкейіміздегі асыл арманымыз еді сонымызды сезгенде, иман иманжанов та бізге тезірек хат танытуға бар күшін салып бақты сөйтіп бас аяғы бірер айдың ішінде әріптерді тегіс жатып, бірлі жарым сөздерді құрап жазалатындай жеттік ал баян болса кәдімгідей аса жаннан артық көретін аға деп бастап хат жазатын болды ендігі оның қуанышында шек жоқ еді күнде сабақтан кейін үйіне келісімен төр алдына ет бетінен түсіп сиялы қарындашты тілімен жалап қойып бет аузын сия сияғып ағасына хатты үсті Күнне 2-3 қаттан жазады кейде әжесінің айтқанын жазса кейде өз бетінше жаза беретін басқа балалар әлі де сөйлем құрап жаза алмайтынбыз сондықтан аянға кеп хат жазуды үйретші деп жата жабысатынбыз аян білденбейтін жымың жымың етіп күлетін де мә мына менің хатымды көшіріп жаз тек менің ағамның орнына өз ағаңның атын жаз деп қоятын сөйте сөйте хат жазуды бәріміз де үйрендік енді біздің ауылдан күніне майданға сөзі де мазмұны да кейде тіпті кісі аттары бірдей жиырма отыз хаттан кетіп жататын болды дәл біздің хат күтіп жүргенде ақ екі айдан кейін иманжанов қатты науқастанып төсек тартып жатып қалды бір қол бір аяғынан паралич болған басқа мұғалім келмеді осылайша біздің оқуымыз да келер жылға дейін тоқтаған еді бірде аян өрістен мал қайырып келе жатып үйретемн деп өзінің қасқа бұзауына секіріп мінген семіз бұзау мөңкіп мөңкіп жығып кетті сол жолы аянның тобығы тайып бір айдай үйінде ауырып жатты осыдан кейін ақ аянның тобығы тайғыш болып алды қит етіп алысса я секірсе тобығы тайып кететінде аян ой, бай, ой, бай, аяғым, аяғым ай аяғым ай, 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 ай деп жан ұшыра бақырып жата қалатын бірте бірте ол алысып жұлысып ойнайтын ойындағы араласпай шеттеп бар қызыққа тек анандайдан сырттай қызға қарап тұратын болды тобығы үшінші рет тайғанда ол үйінде бұрынғыдан да ұзағырақ жатты Бұл кезде қыс түсіп қар жауған біз болсақ сырғанақтың қызығына кіріскенбіз біздің ауыл ешкөлмес кішкене қоңыр таудың дәл Ұзыннан ұзақ бір көше боп жоғардан төмен қарай созылып жататын қыста осы жалғыз көшенің басынан аяғына дейін балалар топырлай жүріп қарды тап таптап сырғанақ қар қалың түскенімен таулы жердің күні өте жайма шуақ жылы болады тапталған қар күні бойы жентектеліп еріп кешке қарай көк мұз боп қатып қалатын дәл сол кезде үйден шанасы барлары шанасын сүйлеп, қанкей барлары аяғына қанкейін байлап бала атаулы тегіс көшігі шығатын қас пен көздің арасында ұзын көші бастан аяқ қыбырлаған балаға толып кетуші у шу боп біреулер төмен қарай оқша зулап шанастың табанынан от жарқылдап бара жатқанда енді бір шұбалған топ шаналарын сүйретіп жоғарға өрліп бара жатады Бүгінде сырғанақтағы ойынның сондай бір қызған шақ еді күннің көзі қанталағандай боп еекше қызарып ұясына қонуға таянған сірескен ақ қардың бетінде бір сәтке жұқадан қызғылт кілегей тұрды күні бойы ешкөлместің күнге үйінде жайылған мал ешкім қайырмаса да бірізбен ізбен бауылға ауылға қайтқан кенет бүкіл ауылды шулыға шыққан ащы дауыстар селт еткізді төбе құйқаны шымырлатып жоқтау айтқан дауыстар аянның үйінен шығып жатыр мұндайда балалар еліккіш келеді ғой сырғанақты тастай бере дәл бірдеңеден құр қалатындай бәріміз бірдей дүрліге дүркіресіп аянның үйіне қарай лап қойдық артымыз жетпей жатып алдымыз не боп қалғанын естіп әжесі аянның әжесі өліп қапты деген сыбырды алқына тұрып сүйінші сұрағандай бірімізге біріміз Жарғы қысары тон кеген аян күлімдеп тұратын қара көзі шарасынан шыға жаутаңдап, өңі боп боз есігінің алдында тұр екен үйінде көрші қолаң әйелдер бір бірімен шуылдаса көрісіп азан қазан боп жатқан мен ол көзіне жас біз өз әрі сөйлескеніміз болмаса оған үн қатқамыз жоқ айынды бізді үнсіз қар салды. сүйреткен шанамызға қан кейімізге көз салды оңғаннан ба танауын жиі жиі тартып дір, -дір күн ұясына еніп бара жатыр Айын болсы сол мелшеген күйде жалтақ жалтақ етіп ауылдың әр әжет айлап дауыс қойып келе жатқан үлкен адамдарға қарайды бірақ олардың бірі де бұған назар аударар емес біз болсақ енді қайтер екен деп қызықтағандай одан көз айырмастан ортағап қоршалай тұрмыз өзара сабырласқан болып оған да естірте әжесі өлгенге неге жыламайды деп қомызаян естісе де естімегендей адамша міз бақпайды тек әлдебір уақытта бас жоқ аяқ жоқ Ертегі ма, деді? онан соң біздің жауабымызды күтпестен өзі бастап үйдің бұрышына айналды жүріңдер үйдің сыртына отырайық біз оның соңынан ердік үйдің сырт жағына кеп шаналарымызды қаз қатар тіздікте өзіміз жайғаса отырып енді не дер екен дегендей аянның аузына қарадық ол со, тұнжыраған қалпында бәріміздің жүзімізді бір сүзіп өтті де деді. біз үн түнсіз бас изестік аян тонның омырауына тұмсығын тығып сәл күрсініп қойды да ойға шомған күйде сабырлығандай дауыспен бір жетім бала бопты деп ертегісін бастады сол күні оның ертегісі түннің жарымында Әуелде тұнжыраған күймен жабырқау басталса да келе келе ертегінің күлкілі оқиғасы көбейіп аянда да бауырын жазып бәріміз көңілді күлкіге батып қарық боп қалдық тіпті аянның әжесінің өлгенін де ұмытып кетіппіз сықылықтап күліп мәз мейрам боп тғыдаайтшайтшы деп жан жақтан шулап қоя бердік жоқ ертең айтам бүгінге осымен бітті деді ол салмақты мен. басын көтеріп аспанға қарады. Е, ноу жи екен, ашық болады деп қойды Е ертең күн үлкен кісіше. бәріміз жапа тармағай аспанға қарадық шынында да жұлдыздар қайда көп Баттый батпбатп балқыған қорғасынша сорғалап ағып түсердей боп жарқырайды біз аянның ертеңгі күннің ашық болатынын жұлдызға қарап айтқанына іштей сүйісіне таңыр қасып қойдық менің қасымда отырған садық, қасымдаы садықбіледіаыа мады енді біреу менің құлағыма сабырлап, «Нұғы не деп, дедім мен де бірақ бұл сөздің мағынасын сұрап алуға батпадық ертеңіне аянның әжесі жерленді жұрт ат қойып зираттан қайтқанда аян әжесінің қабірінің басында елдің ең соңынан шошайып жалғыз қалды ол бұл күні де жылаған жоқ қарлы топырақ араласқан жас қабірге жаудаңды біраз қарап тұрды да бір уыс топырақты іліп ап топырағың жеңіл болсын әже деп шашу жіберді Онан соң қып қызыл боп тоңған екі қолын аузымен кезек кезек үрлеп қойып ауылға қайтты сол күні аян әжесінің томаласы бапай деген шалдың үйіне көшті біз көшеде сырғанақ тебуге кіріскенбіз дәл осы кезде азынаулық көрпе жастық тиелген шананы бапай айдап аян өзі қоңыр сиырын бұйдасынан жетелеп көшенің басындағы шалдың үйіне көшіп бара жатты қоңыр сиыр үйренген қорасынан шыққысы келмей тартыншақтай Біз бір топ бала шуылдаса қаумалап артынан айдадық қоңыр сиыр көзі шарасынан шыға шатынап танауын пысылдатып басын шайқап шайқап аянды сүзіп жіберердей боп алға қарай оқтана жүрді бірақ сүзген жоқ жүріп келе жатқан бойда аянның қаудырлаған сары тонның етегінен иіс кетті тұмсығын созып аңырана мөңіреді аян ақсаңдаған күйде бізге бұрыла қарап жануар бәрін білет деді. аянның сиырын бапай шалдың үйіне дейін айдасып барғаннан кейін біз сырғанаққа оралып ойынға қайта кірістік сәлден соң аянда да сырғанақ басына келді Өзінің шанасы жоқ, сондықтан елдің шана тепкенін қызықтап қарап тұрды бірде менің көк тақтайлы шанамды нұсқап. менің де шанам дәл осында ет, көшкенде ана жақта қалды деп қойды мен оның жаудырап қарап тұрғанына шыдай алмай. Мә, аян, сен бір жол теуіп кел деп, шанамды бердім қуанғаннан ол езуін жия алмай ыржия күліп кеп шанаға отырды ал кім менімен жарысады деп айғырып еңіске қарай зулата жөнелді менен кейін оған шанасын садық берді, оның кейін есікбай берді қысқасы аян бәріміздің шанамызды бір-бір бірбір теуіп шықты ол қып қызыл боп қара терге түсе ентігіп бұртып, елден ерекше дауырға сөйлеп сақылдап күлумен болды Амырт сәулесі ыдырап қараңғылық үйіріле бастаған кезде басынан тұмағын алып желпіне тоқтаған аян жүріңдер бүгін мен кешегіден де қызық ертегі айтам, деді біз опыр топыр болып шуласып аянның бастауымен бабай шалдың үйінің іргесіне келдік аянды қалып, енді жайғасып отыра бергенімізде есік ашылып сыртқа бапайдың кемпірі шықты дайн мыналар екен ғойунемелероы несі ұят тап терезенің түбіне кеп үймелегендер деп қуып жіберді енді қайттық дегенде көшеде аңдарлып тұрғанымызда садық мен таптым қай жерге отыруға болатынын деді бәріміз соған қарай қалдық «Анау, ат қораның төбесіне шығайық та, шөпке кірбаап, отырайық». Біз санымызды шапақтап уралап ауылдың шетіндегі ат қора қарай Ар аржағ аласа тас қораның үстіне тұрмыса- тұрмыса шығып алдық та сол күні ғана қараойдан әкелінген көк жауқасын шөпті үңгіп үңгіп жіберіп отыра отыра кеттік құрғақ шөптің танауды жарған қош иісі мас қылғандай тұла бойды шымырлатады шетімізден пысқырынып мұндай рахат дүние тапқанымызға мәз мейрам боп бірімізді бірімізді итеріп қап шөпке аунатып сықылықтай күлісіп жұмсақ шөпке тығыла түсеміз бәріміз алқа қотан жайғасқаннан кейін ортамыздағы аян тісінің арасынан сызғылт шырт тегізіп түкіріп қойып көтеріле түсіп астына шөп жұмарлап басқамыздан орнын биіктеу қып отырды онан соң қабағын шытып ойға батқан күйде төмендегі үңірее қарауытып жатқан терең құзға көз жіберді біз де еріксіз енді солай қарай бір жетім бала бопты деп айын екінші ертегісін бастады сыбырлай шыққан дауысында өз айтқанына қалайда қалтқысыз сендіретінде керемет бір күш бар біз тым тырыс боп тына Бір сәтке дәл астымыздан қораның ішінен жылқылардың күтір күтір шөп жеп тұрғаны пысқырғаны тарпығандары қасынғандар естілді бірақ біртіндеп аянның ертегісі қызған сайын әлгі дыбыстардың бәрі құлақтан шет қалып төңіректі бүкіл ешкөлмес баурайын төмендегі терең құзды ғажайып бір тыныштық басты бұл дүние ертегі қиял дүниесінде сиқырлы дүниеге айналып біз өзіміздің бар жоғымызды да ұмытқандай болдық сол күннен бастап күнде кешкісін ат қораның төбесіне жиналуды әдетке айналдырдық Екінші күні тағы да әлгі садық бір пәлені шығарған үйінен алағандай газет мен темек ұрлап алып кепті. Әлгісін кәдімгідей ешке сирақтандырып ұзын етіп оратты, қалтасының түбінен әзер тапқан сіріңкенің шиімен тұтатып сорып қойып отырып ердегі тыңдады Әй, әкеші бір сорайын деді ақыр садықтың жанында отырған қосым шыдай алмай садық шылымын оған бір сорғызды қосым қомағайланы түтінді ішіне тартамын деп қақалып жөтеліп шығып қала жаздады біз бәріміз оны мазақтап өзім біраз жерге апарып кеу алдық. О мау бас! Тарталмасын бір сұрап не ғыласын, деп табыладық. Онан бсрн кәне садық мен сұрайын деді садық шылымын оған да бір сорғызды есікбай қақалған жоқ түтінді аузына толтыра сорып алды да ақырындап танауынан бұрқ бұрқ еткізіп шығарып отырып міне қалай тарту керек дегендей мақтанып қойды Оның кейін темекіні мен де сұрап бір сордым кейін тағы біреу ақыры садықтың ұзын темекісінің барлығымыз бір бір сорумен ақ тауыстық келесі күні қораның төбесіне жиналғанымызда көпшілігіміз үйден қағаз бен темекі ұрлап алып, алып шыққан екенбіз енді бір бір шылым орап темекіні жарыса тартатын болдық темекі тартып отырып тыңдағанда аянның ертегісі де әлде қайда қызық сияқты көрінді бір күндері кейбіреулеріміздің үйіміз темекі ұрлап жүргенімізді біліп қойып енді аналарымыз темекіні қиындау жерге тығатын болды бірақ біз бұған да амал тауып кеттік Осанау, мақау, тұрдағұлы ылғи жылқының кепкен тезегін шылым тартып жүреді ғой десіп біз енді күндізден қалтамызға жылқының кепкен тезегін жинап салып жүрдік сөйтіп аяның ертегісін тыңдаған кезде кейбіріміз ішіне жылқы тезегі салынған ешкі сирақ темекіні бұрқырата сорушы ертегілер етті. дүниедегі жақсылық атаулының бәр бәрі те ізгілік те пен ақылдылық та әйтеуір адамға тән небір асыл қасиеттің барлығы да сол аяның ертегілерінде болушы еді аян батырлық туралы ертегі айтқанда біз алым жылым киінген қара борбай балалар бір сәтке жадау қалпымызды ұмытып шетімізден көксемсерді семсерді жарқ жұрқ еткізіп ат ойнақтатып жауға қарсы арыстанша шабатын нағыз қас батырдай сезінуші едік өзімізді өмірімізде қос ауыз мылтықтан өзге ештеңені көрмесек те жарқ жұрқ еткен көк семсер тұрғанда зеңбірек пулемет дегендер айтар сөзге көңілге олқы түсіп ойыншық сияқты боп қалатын өйткені аяның ертегілеріндегі батырлар сілтеген көк семсерге қызығып иланатынымыз сонша оны қару біткеннің құдайы боп мен де соғысқа барсам. Тура, бауша қияр едім деп Ал мен бар ғой Тек бастардан ғана шабар едім дейтін садық арман еткендей даусын соза сөйлеп құшырланып Көксемсерді семсерді жарқ жұрқ еткізіп келе жатқанымда алдымнан көкем шыға келсе, ой керемет болар еді ау Мұның әрі соғысқа баруды фашистерді қыруды сөйтіп әке ағаларымызды тауып әр әрқайсымыз өзімізше сөз етіп тәтті арманға шоматынбыз өзі жетім болған соң ба кім білсін аянның ертегілері көбіне жетім бала туралы болушы жетім баланың тағдырына байланысты үрейлі ертегіні бастаған кезде ауылдың шетіндегі сай саланы жыра құзды тегіс жалмауыз кемпірлер жез тырнақтар жалғыз көзді дәулер дию перілер жайлап кеткендей болушы еді төңірек тегіс үрейге толатын құз соққан суық желдің ызыңы неше түрлі боп құбылып естілетін бірде сыңсып бірде ұлығандай үн құлаққа біз әр дыбысты қалт жіберместен үрпиісіп біреу а десе ойбай аттанға бірдей салып тұм тұрағай зытуға отыратынбыз ғажа бертегілер. біз бір кештің өзінде ұзындығы екі қарыс темекінің темекініңекіүшеуін таусатынбыз ақыры қолымыз темекі орауға икемге келмей тісіміз тісімізге тиме сақылдап тоңатынбыз бірақ аянның ертегісі таусылмай ешкім тырп етпеуші еді танауымызды қос қосынан тартып қойып шөп қуысына тығыла түсетіміз. ертегі біткен кезде ғана өх, деп еркін тыныстап құрыстап қалған бойымызды жазып керіліп созылып жетім баланың бақытқа кенелгеніне шын жүректен қуанатынбызіаян сирек тістерін көрсете отырып жымын -жымын күліп қойып көңілді күлдіргі ертегілерді Ондайды біз қыстың сай сүйектен өтіп дірдектеткен ызғарлы суығын ұмытып шекті түйнеген күлкіден қиқылдасып шиқылдасып көзіміз бен мұрнымыздан сорамыз бірдей ағып әр қайсымыз әр жаққа ішімізді басып домалайтынбыз да қалатынбыз ол кезде біз бұл дүниедегі соғыс дегеннің бар екенін қайсымыздың әке ағаларымыздың алыста соноу батыста жауған оқтың астында жүргенін де естен Аян тағы да енді осылай тағы бір ертегі айтшы деп түст жалынатынбыз бірақ аян бір түнде бір ертегіден артық қалай жалынсаң да айтпайтын орнынан тұрып үстін қағып түн ортасы боп қалды ғой жетер дейтін салмақтана сөйлеп сендер қызықсыңдар бір күннің ішінде екі ертегіні ойлап шығару оңай дейсіңдер ме деп қоятын онан соң біз ертегілердің бәрін аянның өзі күнделікті ойлап шығаратынын білсек те оған пәлендей мән бермеуші едік бар білетініміз аян күнде неше түрлі ертегілерді ойлап кеп кешкілік бізге айтып беру керек ал біз ұйып отырып тыңдағанды ғана білеміз ертегі ойлап шығару оңай ма қиын ба ол жағында еш шаруамыз жоқ тіпті ол жағын сөз ете қалғанның өзінде де аян ғой күн сайын бір ертегі ойлап шығарады ендеше ертегі шығару қиын да емес шығар тек басқамыз ертегіні қалай құрастырудың әдісін білмейтін болармыз деп түйетінбіз ал ол нендей әдіс ол жағын қазбала ойлай түсуге не өреміз жетпейтін де не мойнымыз жар бермейтін таң атқаннан күн батқанша салп сұлп етіп көшенің аяғынан басына дейін шана сүйретіп сырғана ойнауды ғана білетінбіз кешкісін тесік пималарымыз бен сырма шарықтарымыз зілдей бо шылқылдап су өткеніне қарамастан ат төбесіне тартатынбыз алғашқы күндері күндізгі ойын кезінде аянға шанамызды кезекпе кезек сырғанауға беріп жүрдік те келе келе шетімізден сараңсый бастадық қызық ойының үстінде шанаңды бір жолға болса да біреуге беріп қойып өзің сырттай қарап тұрғанға тағатың жетпейтін сондықтан ендігі жерде аянға шана күніне бір рет қана тиетін онда да ойынның қызуы бәсеңсіген шақта барып біреуіміз. Мә аян, бір рет туіп кел деп оны мүміркегеннен амалсыз бергендей болушы едік Аянды енді бұрынғысындай шанаға отырғанына қуана даурықпайтын қызараңдай күлімсіреп кеп шананы қолынан емен шекте да бір сырғанап кеп қолыңа беретін онан соң сары тонның омырауына тұмсығын тығып суық сорған өңі көк пөңбек боп бозарып біздің ойымызға қарап шетте үнсіз состы етінді тұратын тек бабайдың кемпірі әй ә, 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 аян қазы қазүйректі ма? Бейін суғарып шөп сал деген кезде бізге жалтақтай қарап үйге кететін едәуір уақыттан кейін қайтып йтып оралатын күннің ұясына қонуы, күн ұясына қонды деген шақ жүзі жатырап сала береді ал жүріңдер мен кешегіден де қызық ертегі айтам деп еліктіре жөнеледі кейде ертегі тыңдауға ол күндіз де шақыратын сырғанақ деген немене тек киім тоздырып шаршау деп менсінбегенде ернінен шүйіріп қоятын ондай кезде оған ағатай мә сырғанашы деп шанаңды кесе көлденең тосып жалынсаң пысқырып қарамайтындай көрінетін сонан кейін ақ ойының сәні кетуші еді шынында да әй, менің шарығымнан су өтіп кетті жүріңдер қораның төбесіне барайық десіп сетіне бастайтынбыз біздің бұл түрімізді көріп аян сырғанақты онан әрмен жамандайтын Онан біздің шаналарымызға қарап қойып мыналар шана дейтін мұрнын тыжырайтып Шыркен өзінің рулі бар алдында шамы бар ылдиға да өргі де бірдей сырған айтын шана болса Өй, қойш, шана ма үшмет, болғанды қандай қобыланды батырдың тай тайбындай ұшатын аттар бар ма? Бар, ма? ендеше алды өргі бірдей сырғанайтынрулді шана да бар Мұнын әрі аянмен сөз таластыра алмайтынбыз Кім білсін мүмкін сонды шана барда шығар әркім іштей шіркін аян айтқандай алды өрге бірдей сырғанайтын рульді шанам болса деп қиялдайтын сияқты едік сол бір сәтте қызық аянның мінезі бірде түн ортасында дәл ұйқыға жатардың алдында далаға шыққам көшеде сырғанақта біреу зулатып, шана теуіп барады екен жырт айлы түнде әлгі бір ғана шананың өзі гүрілдеп жер көшіп келе жатқандай дүбір шығарат. Шыдай алмай жүгіріп сырғанаққа бардым міне қызық шана теуіп жүрген аян екен ай, ай жарығында анық көрінді жүзі жайнан қағып екі иіннен алқына дем алады тонның екі етегі далпылдап да шананы көшедің басына қарай сүйрете жүгірді мені көріп бұрылды да жүр ойнайсың ба деп дауыстай сөйледі Қош, түн жарымында есі дұрыс адам ойнай ма ойнағанда қандай сен өзі мынандай айлы жарық түнді шанамен сырғанаудың қандай керемет екенін білмейді екенсің ғой айлы түнде шанаға сайқырлы қанат бітеді деді де аян жүгіре жөнелді сәлден кейін көшенің басына шығып ап тағы да жер көшкендей бүкіл ауылды жаңғырықтыра гүрілдетіп шанамен төмен қарай жұлдызды аяқты. дәл мен тұрған тұста кішкентай төмпешік бар болатын зулап келген шана әлгі төмпешікке жеткенде есікпен төрде жерге бір ақ да табаннан от жарқ етіп өте шықты аян қолын көтеріп ура деп айғайлады маған шынында да ол теуіп жүрген шанаға сиқырлы қанат біткендей көрінді жүгіріп үйге келдім қараңғы ауыз бөлмеден бос тұрған шелек легенді даңғыр дұңғыр еткізіп шанамды іздей бастадым йбй ұр ит кіріп кетті ме деп үйден апам шыққан менің шанама жармасқанымды көріп сенбісің нені қиратып жүрсің деді Апа шана тебем Апам шошып кетті тәйтәрі осы жеті шанасы не й бұраның бірдеңе көрінер мынаған елден ерекше деп ұрсып берді е, ана, аян сырғанап жүр ғой Аян? О, желкен қиылсын сенің аян дейді ғой. Аян дейді дейді, ғой Апам шананы әр түкпір бұрышқа қарай итеріп Желкемнен бір түйді. Жат Ер, бар. мен сүмірейіп кеп өр алдына атаммен қатарласа салынған төсегіме жаттым көпке -кө дейін ұйықтай алмадым көшенің басынан аяғына дейін зырқыраған шананың дүбірі дәл біздің үйдің іргесінде жүргендей жерді солқылдатып естіліп тұрды сол күні қанатты шанамен ылди өргі бірдей зулата сырғанап жүрген аян түсіме де кірді сөйтіп аян бір қулық тауып алды енді ол күнде кешкісін бізге сол күні ойлап шығарған жаңа ертегісін тездетіп айтып бітіреді де біреуміздің шанамызды сұрап ап түннің бір уағына дейін сырғанақта жападан жалғыз ойнайды бір күн бұлттанып оңынан баяу ғана ызғырық жел соғып тұрды қараңғылық ерте түскен біз де дағды бойынша ауыл үйлері шам жаға бастаған кезде ат қораның төбесіне жинала қалдық аян бұл күні өте өте бәріміз жапа тармағай ешке сирақ шылымды орауға кіріскеміз. Әй, мен сендерге бір қызық айтайын ба деді ол сүйінші сұрағандай қуанышты мен. мен бүгін таң алдында түсімде ағамды көрдім рас айтам, түнде жатарды, ағамның пальтосын басыма жастап көпке дейін иісін ескеп жатқам ағамның иісі сіңіп қапты. бір түрлі жусанның иісі сияқты жақсы иіс мен бүйтіп жағасына мұрдымды тығып алдым да ұзақ ұзақ иіскедім әжем алғы, ағаңды анау жусан төбедің үстінде мал қайрам деп жүргенде айдалада тапқамын дейтін менің ағамда жусанның иісі содан қалған сөйтіп жатып ұйықтап едім түсіме кірді мен де көкемнің пальтосын жамылып жатам менің көкемнің пальтосынан да жусанның иісі шығып тұрады деді бір бала сөйткенше болған жоқ тұс түст тұстан жамырай дуылдап соғыста жүрген әкелеріміздің ағаларымыздың үйде қалған киімдерін еске алып олардан шығатын иісті сөз етіп кеттік және бір қызығы көпшілігіміз ол иісті жусанның дәл өзіміздің ауылдың іргесіндегі жусанның иісіндей дестік онан бір кезде аян менен де жусаның иісі шығып тұрады ағама тартқам міне кеп көріңдерші деп өз омырауына тұмсығын тықты біз дереу кезектесіп оның омырауын иіскеуге кірістік Өз айтқаннан ба әлде шынымен солай ма әйтеуір аянның омырауынан бұрқырап жусаның иісі шығып тұрғандай көрінді бізге рас Жусаның иісі қандай сүйкімдій жусаның иісі дестік бір ауыздан онан соң әр қайсымыз өз омырауымызға тұмсығымызды тығып өзіміздің иісімізді өзіміз иіскеп жаңаал ашқандай әй менен де жусаның иісі шығады ей менен де міне иіскеп көрш, тура жазды күні жусады төбенің иісіндей десіп жан жақты шулап кеттік сәлден кейін басқа сөздің бәрі тыылып аян ертегі бастауға кірісер сәтте есікбай тұрып бүгін түнде аянға шанасын кезек бойынша қосын беру керек дедіе саған менің шанам сынып тұр деді қосым әй осы әлгінде ғана сынған ештеңесі жоқ еді ғой сынып тұр түнде тебуге жарамайды керек болса өзің бер шананғды. мен беріп жүрім, берем. Неге бермейсің? Бермейм, со, деп қосым сынып тұр жарайды күңілдеді деп сөзге аян араласқан бірақ осы кезде есікбай қосымның бас киімін жұлып ап лақтырып жіберді кет бар тырнауық мысық әйтпесе көресің деп кіжінді жарайды қойшы ей есікбай деген аян тағы да басу айтып не қоятыны бар кетсін кет, деп. есікбай мелшиіп отырған қосымды теуіп қалды қосым жер көкті басына көтере азан қааға бақырып үйіне кетті сыбап қазір тұржан ағам бәлем деп ағ аян жалғыз көзі дәу туралы ертегісін бастады. бұл оның бұрынғы ертегілерінен де әлде қайда қызық еді түнерген аспан, ат құраның іргесінен әр қарай үңірейіп жатқан қорқынышты терең қыз, бәр бәрі күннің ерекше бір нұры құйылып жарқырағандай боп басқа бір дүниеге ертедегі күлкіге толы қызық дүниеге айналды біраз жер жүргеннен кейін жетім баланың қотыр тайына тіл бітіпті дейді аян Қотыр тұрып оған мынау алда тұрған асқар таудан күндіз құс ұшып алмайды қанаты күнге күйіп қалады тек түнде ғана ұшып өтеді сондықтан да біз түнді күтуіміз керек түнде маған да қанат бітеді сен тек жығылып қалмай көзіңді тарс жұмып менің жалымнан мықтап ұстап отыр мен көзіңді аш дегенде бірақ аш сонда мына асқар таудың арғы жағында мынан көр аласа шошайған қоңыр тау тұрады ол жалғыз көзде дәудің мекені дейді жетім бала қотыр тайдың айтқан түгел орындайды түнде қотыр тайға қанат бітіп асқар таудан ұшып өтеді бір кезде қотыр тай. енді көзіңді аш дегенде жетім бала көзін ашса дәл алдында ақырын теңселе қозғалып шошайған қоңыр тау тұр екен осы тұста аян көзі шарасынан шығып бізді жаңа ғана көргендей бәрімізге бір бір қарап өтті жалғыз көзді дәу естіп қоймасын дегендей даусын бәсеңдетіп сыбырлай сөйлейді біз болсақ шөп қуысына тығыла түсіп төңірекке жалтақтай береміз түн қараңғылығында шошақ бүркі құсып қараутып тұрған ешкөлмес шоқысы енді бірде жалғыз көзді әулие мекен еткен үңгір тауға ұқсап кетті дәл қазіргі сәтте сол үңгір таудың ішінде жалғыз көзді дәу қорқырап ұйқыда жатқан секілді оның қорқырай алған демінен шошақтау түндігін жел шайқаған киіз үйдей көтеріліп басылып желпілдеп бірде ары бері теңселіп қозғалып тұрған сияқты көрінді демімізді ішімізге тартып қараңғыда теңселгендей боп тұрған еш көлмес шоқысына көз қарай беруге дәтіміз шыдамай аянға қараймыз қараңғыда бозарып көрінген жүде өңі сол өзі айтып отырған қиялдағы дүниені көріп отырғандай дірілдей шытынып көзі жалт жұлт етеді Азғырық жел онан сайын суытып қар ұшқындай бастайды тұтасқан қапқара аспан тұншықтыра салардай боп ауыл үстін тұмшалап тұр и үрді тура жалғыз көзді дәудің иті құсап ұлып үрді апырай жалғыз көзді дәу оянып кетер екен деп зәре құтымыз қалмайды өстіп ертегі қызығына беріліп отырғанымызда шеттегі бір бала ойбай өрт деді шөптің ар жағын ала азғырық желдің өтінде лауылдап от жанып жатыр бұл ат қораның төбесі күзде ғана сабанмен жабылған жанып жатқан сол сабан екен шетте отырған балалардың бірі шылымын сөндірмей лақтырып тастап сабан содан тұтанса керек жел өтінде лезде лапылдап көтеріліп кетті нестерімізді істерімізді білмей сасқалақтап қорадан секіріп секіріп түсіп тым тымтырақай қашы жөнелдік Балалардың ең соңын ала секіріп түскен аян Ой, бай, аяғым деп жан даусы шыға айқайлап жіберді де шоңқаң етіп жата кетті бірақ біздің оған қарайлайтындай шамамыз жоқ ауыл жақтан аттан аттан деп жер көкті басына көтеріп айқайлап шолақ қол бригадир тұржан да жетті армия қатарынан жақында ғана қайтқан сол қолын білегінен оқ жұлып кеткен бірақ өзі аса қатыгез мейірімсіз адам еді келген күні ақ қан көріп қаным бұзылып келді деп үйіне жиналған қатын қалаш кемпір шалдың зәресін алған бригадир боп тағайындалғаннан кейін жұмсағанда тілін қайырған талай әйелдер мен жасөспірім балаларды әлім әлімжеттік етіп сабаған қазір сол тұржан жүгіріп жеткен бойда қораның артында төрт бүктеліп шырқырап жатқан аянды дәу табан етігімен теуіп жіберді. Аян қалпақша қалқып барып анандай жерге түскен тұржан енді оны қолындағы қамшымен толақты сабағандай көміп көміп алды да тағы да тептай кеп бас демей көз демей балшылдатып тебе берді әуелде құлындағы дауысы шығып шырқырап ағатайлап шыңғырған аянның біраздан кейін үні өшті астында жансыз заттай лектеніп жата берді ауылдағы жұрт дүркірей жиналып кеп өртті сөндірді Әлдегім келіп мыл сылқ етіп жатқан аянды көрді қарт адамның даусы "Ейттің ғана баласы пәшске берген қолыңның осы қаршадай жетім баладандп естіргі деп ақырды тұржанға біз басқа балалар осының бәрін алыстан бұта бұтаның арасынан сығалап қарап тұрдық дірдір -дір етіп шетімізден жылап жіберуге шақ едік ел кеткен соң жасырынып быпбыпүйді атам екі көзі қанталап тересіне сыймай тырсылдап ашулы не болды екен деп шошып босағада тұрып қалды өй аузыңды ұрайын жаман неме деді адам, жекіріп тұржанның тепкісін бірге көрсің тепкісінаяменіргсе Мен үн үнсізжер шұқылап босғада тұрдым тұрдым да мұнан өзге ештеңе айтылмаған соң аяғымды сырт кейімді шешіп төргеттім тқсұапіуге бата алмай сырсыз шешініп төсегіме жаттым Сорлы жетімнің көрген күні солды — деді бір кез анам ауыр күрсініп Қорғары жоқ болған соң басынғаны қойы е бұл өржанның баласы кісі өлтірер иттің сы ойына кетсем апам жаңа келген сүтін құрсаулы бәңкеге құйып отыр екен менің көріп, тұра қой, мұна жарты жарты күрешкедей сүтті пешке қояйын піскен соң аш алмын сүтті әлгі аянға апарып берейін Байғыс бала көкпөңбек тұлып боп қозғал алмай жатқан көрінеді Кейініп жарты күрешке ыстық сүтті апыл-ғыпыл іше сап бапай шалдың үйіне мен де жеттім. Айын есік жақтағы темір пештің түбіне төселген құрым киіздің жұқа құрақ көрпе жамылып жатыр екен Бір жам бастаған күйде қозғалалар емес қамшымен тепкі тиген денесі көкпеңбек бо күлкілдеп ісіп кетіптібе Бет да ісіңкі көзі кішірейе жылтырап жаутаңдап жатыр домбыға кезерген ернін жалап қояды мен оның жанына кеп отырдым ол да үнсіз мен де үнсізбін бір бірімізге жалтақтап қарай береміз енді бірде апам мен жүн түтіп отырған бабайдың кемпірінің сөзіне құлақ тостым Байғыс баланың аяғын салдырдыңдар ма деп сұрайды апам жоға әлгі шал ертеден бері зыр жүгіріп сынық салатын адам таба алмады асылбек сынықшы бар емес пе жолаушы кетіпті ғой сәл отырған соң бапайдың кемпірі аянды кінәлей сөйледі жүгірмек ай шы өзіне де да обал жоқ Түн жармынсыз бір қайтпайды ғой! елден еекше осыны алып бара жатқан ненің ойын екен осыл Ей, бай, деп мұнан арғы сөзін сыбырға айналдырып жіберді осы үйдің көрпесін шірітіп есі кіріп қалса да бапайдың кемпірі қанша сыбырлай айтса да соңғы сөздері бізге анық естілді қап қызыл боп кеткен аян тістене шытынып басын бұрып әкеттііргеге қарап жатты. жаттый Көп отырып қаппын ғой үйге кйін деп менің апам тұрды. Тәуір болғанша! тұрыңдар. күрешке кемпір кемпірі апаммен ілесе сыртқа шықты қосымды соғу керек дедім мен оңаша қалған соң аян теріс қарап жатқан күйді енді ғар өлсем де темекі тартпаспын деді тұржан жаман адам қаны бұзылған. Бұл сөзіме аян жауап берген жоқ Әлден уақытта басын маған. Анау пальтоны берші деді ілулі тұрған қара пальтоны нұсқап мен осы үйдегі шығып пальтоны алып оның алдына келдім. аян басын жастықтан әзер көтеріп екі қолы дірілдеп пальтоның жағасына тұмсығын тығып жіберіп құшырлана иіскеп иіскеп алды да Тезіліп қой, әйтпесе ұрсат деді онан соң шалқасынан түсіп көзі бажырайып кірпік қақпастан үйдің төбесіне тесірее қарап ұзағы жатты қалың ойда жатқан сияқты өңі сұрланып дірілдей демалады. Апарық, шырпының қол мен домбыққан ісіктерін Бір кезде ғана ағам келеді шырпының жіңішкелігіндейқмн сонда сипадыағкелі тұржанға деді оншақты күннен кейін аян төсектен тұрып жүре бастады тобығы тайған аяғын жер сыпырғандай көлденеңінен сүйретіп сол тақта басатын болды мен оған асылбек шал келді ғой аяғыңды ба аурады ғой енді деді ол жабырқаған кескінмен ой сен білмейсің ғой тобығыңды қайтасағызған енді ол күнде кешке қарай сырғанақтың басына кеп ойын тарқағанша қалқиып тұрады да қояды ойынға араласпайды бір екі рет шанамызды бергенбіз басын шайқап теппе қойды аяғым ауырады деді кн ойыннан кейін мен кешкі тамақты ішіп ап бапайдың үйіне баратынмын мен келгенде аян ылғи темір пештің аузында от жағып отырады ол кезде соғыс жылдарында біздің ауыл отынға сабан жағатын мала таспен бастырған астықтың сабаны орған қамыс сияқты ірі болады арасында шала бастырылған кейде тіпті мұрты сетінемеген масақтар жиі кездесуші еді отқа жанғанда сабан дүр дүр етіп лауылдап ал от ғана сол масақтарды жинайды. лауылдап жатқан сабанның арасы батыр-батыр ете қалғанда аян қолына отқа тығып жіберіп шала пісіп қалған алатын. мен есікті аян жүзі жайнап қуанып кетуші еді былай шық деп дауыстап айтуға кембір шалдан бата алмай олар жаққа жаутаңдап қарап қойып темір пештің түбіндегі өз орны қара құрым киіз төселген қуысты меңзейтін мен қуысқа кіріп олар кешкі шайларын ішіп болғанша аянды күтіп отырым. Бабайдың кемпір шалы екеуіне ғана майға бөктіріп талқан да сенің тісің бар ғой деп аянның алдына бір уыс қуырған бидай төгеді міне аянның кешкі қорегі осы ол үн түнсіз қытырлатып отырып алдындағы бір уыс бидей біткенше шай ішеді де онан соң шынысын төңкеріп қуысқа келеді Келе сабырлай сөйлеп ертегі тыңдайсың ба деп алады менің бас изеуімді күтпестен ақ б бір жетім бала бапты, деп бастай батай Бір тәуірі бапай да оның кемпірде біздің сөзімізге құлақ салмайтын майға шылаған талқанды көсте асып ыстық шайға бойы босанған қарт қолтығындағы жастығын мыжғылай түсіп рахаттана кекіріп қоятын да енелерінің дұрайын осы екеуден ақ сабыр көбірі бітпейді екен ә қашқалы ақылдасып жүргеннен саусыңдар деп әзілдейді кемпір болса қабағын кіржитіп и, -и, -и жаман ит үрегі шүкеледі деп мына біздің ол мылжың көрінеді ғой дейді екеуі де осымен тынады жатардың да кемпір майы таусылат деп өзі сығырайып тұрған жетілік шамның білтесін оны әрімен сығырайтып тастайды мұнан кейін біздің бар жоғымызды естеріне де алмастан екеуі екі жақтан тәтті қорылға басатын олар ұйықтасымен ақ аян әлгінде ышқырына тыққан күйелеш масақтарды алып үгіп үгіп аузына құятын жеп көрші тәтті бір екі масақты маған да ұстататын үгі бүгіп шалап піскен дәнді мен де аузыма құямын бірақ шикі дәмі білініп тұрғандықтан жұта алмай шайнап шайнап түкіріп тастайтынмын кейде мен үйден нан алып келетінмін аян нанды көргенде көзі отша жанып екі ұртына кезек бұралай тығып қа қалып қала жаздайтын тағы да барма тағы да деп менің қалтамның түбіндегі қоқымға дейін қағып дегбір қалушы еді бір күні балалар екіге ойдамақ болдық ортамыздан екі атаман сайлап қалғандарымыз екі екіден жұптасып әлгі екі атаманның қарауына тең бөліне бастадық бұл ойынға аянның да қатысқысы келген бірақ екі атаманның екеуі оны өз топтарына алудан бас тартты қой, сен алмайсың деді олар. Аян үшін мұнан ауыр жаза жоқ еді ол көзі жаса ұрап, ақсақ аяғын сүйреткен күйде екі иіні салбырап кете барды мен шыдай алмай оның соңынан жүгірдім аян жылап келеді екен екеуміз қатарласып үнсіз жүре бердік дәл асылбек шалдың үйінің тұсына жеткенде көз жасын алақанмен қатты оқалап сүртті де әлі үйге бұрылды мен де ердім. асылбек шал мал қорасының ішін тазалап жүр екен иә неге келдіңдер балалар?» деді анандайдан қалай мына аяғың қисық боп бітіп жазылып кеткенге ұқсайды ғой енді оны қайта орнына салу оңай емес ауырғанына шыдар екенсің шыдай мата, салып беріңізші аянның даусы дірілдеп жалынышты шықты. Енді сәл болса еңіреп жылап жіберуге шақ тұр жарайды салып берейін қарағым кіре бер Әй, кемпір, Міна, жиен балаға тамақ берші Біз алсынүйгекірдік асылбектің кемпірі бізді төрге отырғызып бауырсақ пен айран әкеп берді сәлден кейін жуынып шайынып асылбектің өзі де кірді сырт киімін шешініп кемпіріне көрпе салғызып әлгінің үстіне аянды жатқызды онан соң қойдың құйрық майымен аяның тобығы тайған аяғын сылауға кірісті ұзақ сылады өзі де тынымсыз сөйлеп аяның да әр нәрсені бір сұрап үнемі сөйлетумен болды бір кез аян ойбай деп баж ете түскен асылбек шыда балам шыда деп оның бұлқынғанына қарамастан тырп еткізбеді айын құлындағы дауысы шығып ой байлап жатты да асылбек оның аяғын уқалап сылай берді онан соң кемпірі әкелген шүберекпен әдемілеп таңып тастатты. ал болды тобығыңды енді шығарып алма деді бірақ амал не Айын мұнан кейін де тобығын тайдырып алды ол көктем кезінде көктем шыға колхоз жұмысына біз де араласқанбыз Ортастың сым темір салып өртеген бір бір дойыр қамшыны қолымызға алып өгіз жеккен соқаның басына міндік жесір әйелдер мен жеткен қыздар соқаның артын ұстайды арайланып таң білінгеннен бастап, ымырт қараңғысына дейін жер жыртамыз Жер құйқасы майға бөккендей урылып жатады соқа тісі сәл тереңдесе бөкпе топырақ қалыңдап өгіздер мықшиып тұрып қалады ала қысты шөп тарту тұқым тарту мен титықтап шыққан арық өгіздердің аузынан сілекей шыбырып аяқтарын шалысып басып күнізін соқа тартуға дәрмендері зорға жетет. онда да арқасын қайыстырған қамшының күшімен жетеді өгіз біткеннің қызлалаған арқасы шоқпыт-шоқпыт жауыр болатын ертеден кешкедейін дейін өгіз үстінде жылындып, цоп бергеннен тамағымыз жыртыла ұрып, дойыр қамшы қарамызды талдырып біз де әптен таңдайымыз кеуіп қаңырығымыз түтеп қарнымыз ашып қамшы сілтеуге әліміз құрып бас айналып көз қарауытып қалғып мүлгей бастаған кезімізде соқастыған әйел баяу үнмен йұл ә, айасаңы өгізіңдійді бойыңдағы бар күшіңді жиып қамшыны құлаштай арғы өгіздер арқаларын құр қайқаңдатып қыржыңдағаны болмаса жүрісіне жүріс қоса қоймайды. Ақырында өзіңнің қолың ауырып сырқырап өгізден ізден түсіп жер тепкілеп жылағың келеді сенің сол мүшкіл халіңді сезгендей соқа артындағы әйел өзігеп, қолыңдағы қамшыны аласып өгіздерді шықпыртып шықпыртып жібереді деп қояды Шама шарқыңның сол екенін ұғады ғой жақсы ұғады Әлден уақытта әйелдердің бірі қалжырай шыққан зарлы үнмен сызылтып қана. Көкше бір таудың биігі ай, алыстағы бауырдан хат алудың қиынай деп ән салады. Әне месау жүректегі ауыр шердің lyқып шыққан бір күрсініс сияқты. Әнге екінші соқадағы әйел, оның үшінші соқадағы бойжеткен қыз қосылады. зарлатадау кеп. Шөуінің көзінен де жас парлайды біз өгіз үстіндегі балалар көзімізге мөлт мөлт етіп жасы үйіріліп тамағымызға өксік тығылып бас көтер алмаймыз әйелдерге қосылып жылауға еркектік намысымыз жібермейді өйткені алғаш соқаға шыққан күні аян жылауды әркім білет, мақты болсаң нағыз еркектерше қиыншылықта жыламай бақ деген сондықтан жасық екенімізді білдірмеуге тырысамыз кешкісін жерден қазылған бараққа келеміз іші ұп ұзын қап қараңғы үңгір сияқты астына сабан төселген жалғыз майшамның шамның сүреген жарығында не ішіп не жегенімізді ажыратпастан талқаннан жасалған атала көже сияқты бірдеңені қалғып мүлгіп отырып ішеміз одан соң киімізбен отырған орнымызда қатар қатар сұлай кетеміз өне бойың салдырап қозғала алмайсың қанша ұйықтағаның белгісіз әлдебір уақытта тұржанның Эй жетпегірлер тұрыңдар деп ақырғанын естисің қозғалуға шамаң жоқ өне бойың езіліп көзіңді аша алмайсың сол кезде тұржан әр әке шешеден түк қалдырмай сыбап сиғымыздан дырылдата сүйреп аузынан сыртқа қарай атып жібереді тағы да арқасы пышақтың қырындай өзі жауыр өгіздің үстіне жарбия жабысасың. Тағы да жақ -жаппастан цоп, цобеліп, қарың тынымсыз қамшылау. Түске жақын өзегің талып әлің кетіп қалғи бастайсың кейде өгіздің үстінен домалап түскеніңді білмейсің босанып жатқан қара парға бұрқ қаласың көзіңді уқалап атып тұрып соқа ұстаған әйелдің көмегімен өгіздің арқасына қайта жарбиясың. осылайша күніне әр өгізден екі үш реттен домалаушы аянның тобығы осындай бір өгізден домалап үскен кзде тағы тайдықғабұрқеткен күйде аяғым ай деп ба етті де бүктеліп жатып қалды жүгіріп жүгіріп жанына бардық ол жыламауға тырысып тістеніп көзін жұмып көк көккбосааып жатты аяғындағы көннен тігілген шоқайын шешпек боп едік қинала ыңырсып онан ағатайлап бебеу бақты көтеріп бараққа болмады сол түні денесі қызып таң атқанша сандырақтап сөйлеп шықты. біз жұмысқа кетерде ғана көзін ашты мен басқалардан жырлып бір сәтке оның жанында қалдым өзімше ақыл айтпақ едім оған сөзді неден бастарымды білмей қипақтап отырғанымды ол өзі бастады. Ой, кеше аяғым қатты ауырды деді дірілдеген үнмен тура өлгім ақ тағы ағамды ойлап ойлап тоқтадым. Онан соң біраз үнсіз жатты түймесі ағытылған күртесінің омырауына тұмсығын Қараш жусанның иісі деп қойды енді аяғымды ағам келгенде бірақ салғызам ағам қалаға барып, шық шықпаста етіп салғыза дәл. ол тәтті ойға шомған күйде ағасы келген соң не істеп не қоятынын тегіс тізбелеп айтып шықты оның сөзіне қарап мен ағасының жоқтағы күндердің бірінде қайтатынына титтейде шақ келтіргем жоқ сағындым ағамды еді ақыры күрсініп мен жұмысыма кеттім күні бойы өгіз үстіндегі жалғыз тілеуім шіркін аянның ағасы тезірек қайтса екен деу болды аян баракта төрт күн жатып қалды тек бесінші күні кешкісін ғана тұқым тартқан арбамен ауылға жібердік осыдан кейін аян тобығын қайтып орнына салдырған жоқ сол аяғын көлдееңнен сүйрете басып жүретін болды қу соғыстың бесіктен беліміз шықпай жатқанда біздің жүрегімізге салған жарасы қаншама еді сол жараның тыртығы өмір бойы удай сыздап жанға батып өтірау, еш уақыт ұмытылмас. асыр салар балғын шағымызда тағдыр біздің қабырғамызға да бір зілін салды ғой сонда да болса басқамыздан гөрі аянға қатты батып еді тағдыр оған дегенде ештеңесін ямады үлкендер жау шігіңді кесіп күн сайын бір қуанышты хабар айтып жүрді мұның өзі біз үшін ертең соғыс бітеді дегенмен бірдей еді Скерден біртіндеп ер азаматтар қайта бастады бәрі жаралы боп қайтқандар бірі қолынан бірі аяғынан бірі қабырғасынан бірі көзінен айырылғандар бірақ сөйтіп жарымжан боп қайтса да олардың әр қайсының келуі ауыл үшін үлкен мереке Солардың сордың ід бірі тұржанға ұқсап қан көріп қайттым қаным бұзылды деп есірген жоқ қаралы қағаздар да келіп жатты жаз ортасы аңзақ жел ұйытқи соққан ыстық күннің бірінде біздің ауылға тағы бір қаралы қағаз келді бұл жолғы қаралы қағаз ешкімнің үйінен зарлы жоқтау айтатын дауыс шығарған жоқ бұл жолғы қаралы қағаз көшеде ойнап жүрген балалардың ең соңында белі бос штатының аузын бір қолымен көтере ұстап сол аяғын көлденеңінен солтақтай жүгірген күйде ей тоқтаңдаршы мен сендерге кешегіден де қызық ертегі айтамын деп жалына дауыстай жүгірген аянға келген еді ол үнсіз қабылдады. Қаралы қағазда ұзақ отырып екі ежіктеп оқытта, төрт бүктеп ашқыр қалтасына тықты. онан соң ойнап жүрген балалардың жанына кеп әдетінше алыс жұлысты сырттай қарап қызықтап тұрды тек балалар үйіне тараған кезде, ол ауылдың шетіндегі ат қораға барып кірді соңынан мен де бардым сары су іркілген ат қораның іші тұншығардай қапас тымырсық еді тастай қараңғы төбесіне ұя торғайлардың олардың шырылдаған қызыл шақа балапандардың үні құлақты тұндырады құжынаған шымындардың ызыңы бір басқа қараңғылыққа көзім үйренгенше есік алдында тұрдым да онан соң қабырғаны жағалап түкпірге қарай жүре бастадым аяқ асты сазданып басқан сайын шұрқ шұрқ етеді түпкіргеде жеттім аян қараңғы бұрышта бір уыс боп бүрісіп бір екі алақанымен бетін басып сол соқылдап жылап отыр екен. Ұзақ жылады онан соң көзін сүртті де қорадан шықты сыртқа шыққан соң көрдім көзі қып-қызыл боп кетіпті. маған қарады да өз өзінен жымиып Озыдан кейін бір жет өткен соң ертеңгісін он шақты қозылақты тауға қарай өргізіп жіберіп қайтар жолда бапайдың есігінің алдында тұрған арбаға көзім түсті Бір сыпыра балалар осырады екен аян жолға жүретін адамдай бар жоғын киініп апты мен таяп келгенде шетте тұрған есікбай сабырлап қана аян балалар үйіне кеткелі жатыр деді осы кезде үйлерінен арба айдаушы жігіт және бапай мен кемпір шықты бапай арба айдаушыға аянды стансаға дейін аманат қып тапсырғанын қайта қайта айта береді ал кемпір кеп аянның бетінен сүйді көзіне жас алды қалған жолыңболын қайда жүрсең аман бол адам болсаң тауып келесің есен кянң орналасқан соң хат деп қойды. Алатын болмай тұр мына қоңыр сиырды дереу сатып ақшасын қалтаңа салып берер ем кейін қолым тисе базарға айдап барып сатып ақшасын салып қой. Э, қой шар, сен де осы не болса сон айтпай, болсасныпйсатқаны несі ертең ер жетіп келе қалғанда мал керек емес деп кейіп кетті осы тұста кемпір Қарағым, сөзін тыңдама, Әл өзің кейін үлкен жігіт боп келгеніңде қоңыр сиыңды өсіммен аян балалардың бәрімен қол алысып қоштасты мен әлі бәріңе хат жазып тұрам деді күлімсіреп есікбай арбаның артына жабысып ап оны талай жерге дейін шығарып салды арбадан түсіп қап қара жолдың үстінде сексиіп ұзақ тұрды Қайда келгенінде өте көңілсіз еді садық ойнайық ол менің басым ауырып тұр деп үйіне кетті сол сәтте бәріміздің де ойынға еш зауқымыз жоқ көңілсіз едік көз ұшында бұлдырап арба кетіп барады қара жолдың шаңын бұрқылдатып барады аян бас киімін алып бізге бұлғап қойады. Біз балалар аянды көп қояды. уақытқа дейін еске алып қылушы е кейде кешкілік бір жерге жиналып апп ала қыстай аян айтқан ертегілердің есте қалғандарын қайталай айтып та жүрдік аянның ертегілерінің көңілімізде ұялағаны сонша кейін ер жеткен кездерімізде өзімізден кіші балаларды тамсандыра отырып айтатынбыз тіпті күні бүгінге дейін сонан бері талай ондаған жылдар өтсе де кейгіні түнде далаға шыға қалсам қараңғыда бөрікші шошайған ешкөлмес шоқысы астында жалғыз көзді дәу ұйықтап жатқандай соның қорқыраған демінен теңселіп тұрғандай көрінеді сол дәумен алысатын жетім бала қайда екен деймін сол сәт жазғы салым жусанды төбе жақтан қоңыр салқын самал еседі ашқылтым иіс аңқиды жусанның иісі сондайда есіме тағы аян түсет. Шынында да бұл күнде аян қайда екен тіі екен. ондай бала тірі болуы тиіс ондай бала алдына мұрат қойса да жетеді ал тірі болса жусанды төбеге бір оралмау қалай жусанның иісін сағынбауы мүмкін емес қой Сон, оқыған қуат ахметжан